Ешкім ешкімнен кем емес. Арнайы және инклюзивті білім беруді дамытудың ұлттық ғылыми практикалық орталығының мәліметінше Қазақстанда 15 мыңнан астам бала аутизм диагнозы қойылған. Өкінішке орай бұл адамдар үшін қоғамдағы мүмкіндіктер шектеулі, тіпті олардың құқықтары көптеген жерде бұзылып жататыны да шындық. Осыған қарамастан ерекше адамдарды қолдауға арналған арнайы бағдарламалар бар. Тақырыпты Еркеғали Бекболат жалғастырады. Александра Иванова ерекше баланың анасы. Ол олым бейімдеуге қиындықтарға тап болды. Қазір ол Матфеймен бірге бассейнге барады. Онда олар ерекше балалармен жұмыс істейді. Және олардың физикалық жағынан ғана емес, әлеуметтік жағынан да дамуына көмектеседі. Анасының айтуынша, мұндай орындардың болуы балаларға ғана емес, олардың ата-аналарына да көмектеседі. Мы сюда ходим в бассейн уже третий год. Узнали. Осы бассейнге келіп жүргенімізге осымен 3 жылдай болды. Үйірменің барын батыл жүрек қоры арқылы білдік. Ерекшелігі бар балаларды ерекше жаттығулар арқылы бейімдеп жатыр. Ерекшелігі бар балаларды ерекше жаттығулар арқылы бейімдеп жатыр. Әр жаттығу өз алдына пайдасын тигізуде. Осында келгелі баламның қозғалу байқағыш қабілеті артты. Аутизммен ауыратын балалар нағыз су балалары. Себебі олар бізден гөрі суды өздерін жақсы көреді. Серуендеп жүргенде қиналған мен суда өте еркін жүзет. Бейімдергіш жүзу түрі бұзушылықтары бар адамдардың ерекшеліктері мен мүмкіндіктерін ескере отырып физикалық жаттығуларды емдік мақсатта қолдануға негізделген. Бұл жүзу түрінің жаттықтырушысы Ярослава Бабравскаяның айтуынша, мұндай балалар қоғаммен қарым-қатынас пен қабылдауды қажет етеді. Сондықтан да олар ерекше балаларға көмектесуге бағытталған бірқатар бағдарламаларды жүзеге асырады. У нас есть детки с особенностями, которым біз ерекше балаларды салауатты өмір салтына тартамыз. Бізде су топтары, су спорты, таэквондо, велосипед тебу, жеңіл атлетика сынды көптеген спорт түрлері бар. Бұл балаларға көмек керек. Біз олардың қалыпты өмір сүру үшін қолымыздан келгенін жасаймыз. Қазір күні кешенге келушілер мен мұғалімдердің алдында проблема туындауда. Өкінішке қарай, мұндай балаларды барлық жерде шеттетеді және қабылдамайды, дейді жаттықтырушы. Есть такая проблема, что детки с особенностью их везде выгоняют. Көп бассейндерде ерекше балаларды сыйдырмайды, оған өзіміз куә болдық. Себебі олар ыңғайсызданады, балалар жаттығу барысында денесіне ие бола алмай қалатын сәттер болып тұрады. Соған шыдамайды, бізде де балалар да соған алаңдаулымыз. Батыл жүрек қорының түпкі мақсаты ерекше балаларға арнап 100 адам жаттыға алатын бассейн салу. Міне, біз осындай бастамаларды қолдаймыз. Әйтпесе қашанғы бассейннен қашан қуып жібереді екен деп күтіп жүрмекпіз. Бүгінгі таңда мүмкіндігі шектеулі жандарға көмектесуге арналған көптеген бағдарламалар бар. Көмек берушілердің бірі батыл жүрек қайырымдылық қоры болып табылады. Қор ерекше балалар мен олардың ата-аналарына бейімделуге, әлеуметтенуге және дамуға көмектесуге арналған. Ең бастысы осындай бағдарламалардың арқасында әр баланың өмірге өз арман мақсатын айқындауға және жүзеге асыруға мүмкіндігі бар. Еркеғали Бекболат, Зұлхат Наесмахаев, Николай Шевелев, 5-арна.